Жаханнан бірер ақпар. Ирма дауылы соққы берген аймақта қалған 3 қазақстандық беші ден аман. Ал Ақштың Флорида штатында құтқару қалпына келтіру операциялары жалғасып жатыр. Майамитегі жерлестеріміз апатқа қатысты соңғы деректермен бөлісті. Тақырыпта Мақпал Сержанғыз жалғастырады. Гаванада Ирма дауылынан зардап шеккен аудандарда қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Соңғы мәліметтерге қарағанда мұнда 10 адам қаза тапқан. Және де миллиондаған тұрғын жарықсыз ауыз сусыз қалды. Ирма бұл мемлекетке сағатына 253 шақырым жылдамдықпен соққы берді. Бостандық қаралы мұндай дауылды 1938 жылдан бері көрмеген. Жолдарды су басып, ағаштар құлап, көлік қозғалысы тежелді. Өздеріңіз көріп тұрғандай барлық заттарымыз су, оларды құрғақ жерге қойып үлгірмедік. Дауылдың соққысы күшті болды, барлығын қиратып кетті. Ирма дауылы Ақштың оңтүстік Каролина штатына да жойқын соққы берді. Мұнда Чарльстон деген қаланың көшелері өзенге айналып, машиналар жүре алар емес. Соңғы ақпаратқа жүгінсек, Атланта, Майами әуежайларында Delta Airlines компаниясының 800-ге жуық әуе рейсі кейінге қалуы мүмкін. Ал Майами тұрғындары тамақ алу үшін дүкендерде, дәмханаларда, мейрамханаларда ұзын сонар кезекте тұр. Біз осы жерде тұрып жатқан жерлесімізбен хабарласып, мән-жайды сұрап білдік. Армыздар, Майамидің шығыс аудандарында, яғни орталығында Ирма дауылының әсерінен су тасқыны болып, кейбір ғимараттарда үйлерді су тоқтап, электр қуаты, интернет және де басқа да байланыс көздері уақытша тоқтатылған. Көшелерде ағаштар құлап, ағаштар сынып, кейбір аудандарда тіптен дүкендер, жанар жағармай станциялар істен шыққан. Ал Нидерланды елігіндегі Сен-Мартин аралындағы 3 қазақстандық беші қыз еліміздің сыртқы істер министрлігінен көмек сұрады. Соңғы мәліметке қарағанда олар аралдан өз бетінше кетіп Панама әуежайына жетіп үлгерген. Үшеуі де аман есен. Сыртқы істер министрлігімен үнемі байланыста. Оларды елге жеткізу үшін көмек көрсетіледі. Айта кету керек, Ирма дауылынан өткен аптада Кариб бассейніндегі елдерде 28 адам қаза тапты. Мақпал Сержанқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.